6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Болашақ әскер ел қорғаны, қасиетті хадис, отанды сүйу иманнан дүр дейді. Елін сүйіп, отан алдындағы борышын өтеу әрбір азаматтың парызы болып табылады. Отан отбасынан басталады дейтін қасиетті ұғымды ұстанып жүрген халықтың ұрпағы бүгінде қаншалықты бұл сезімнен шығуде. Қазіргі жастарымыздың отаншылдық рухы мен патриоттық сезімі қандай деңгейде? Бүгінгі шығарылымнан білетін боламыз. Арнада Өрімтал, армысыздар. Эфирде мен Оразғали Нұрғалиев. Жастардың патриоттық сезімін деңгейін білу үшін Қостанай қаласындағы әскери патриоттық қозғалыс жұмыстарын бақылауды шештік. Өрімтал бағдарламасының түсірілім тобы нөмірі 28-ші мектеп гимназиясындағы жас сарбас әскери патриоттық қозғалыстың ішкі құрылысымен танысуға келді. Аталмыш ұйым 2019 жылы өз қозғалысын бастап, бүгінде 180-ге жуық жас өспірімдерді тәрбиелеп отыр. Әскери патриоттық қозғалыстың басты мақсаты бұл оқушылардың әскери патриоттық тәрбиесін дамытады және дәріптейді. Жас өспірімдерге патриоттық, әскери және құқықтық тәрбиені дамыту оқушылардың азаматтық және патриоттық сезімдерін қалыптастырады. Мен жасарбазға 10 жаста келдім. Мен болашақта жасланға барғым келіп тұр. Біз жасарбазда автоматтарды бұзамыз, противогаз киеміз, маршировать етеміз. Мен болашақта әскери болғым келіп, отан қорғаушы болғым келіп тұр. Үйірменің міндеттеріне тоқталатын болсақ, оқушылар үшін оңтайлы жағдай жасау, олардың дене бітімі, адамгершілік, рухани жетілу үшін, әскери іс негіздерін терең зерттеу, отанға қызмет етуге, жоғарғы әскери оқу орындарына түсуге дайындық, отанға деген сүйіспеншілікке тәрбиелеу, оқушылардың назарын халықтың батырлық және тарихи өткеніне аудару, салауатты өмір салтын тәрбиелеу, әскери қолданбалы спорт түрлерімен таныстыру, жастар арасында құқық бұзушылыққа қарсы күресіп, ішкі істер органдарына көмек көрсету болып табылады. 6-шы А жасарбаз мамандырылған сыныбында оқимын. Менің бұл сыныпқа келген мақсатым мен болашақта әскери адам болғым келеді және бұл сыныптың тәртібі өзгеше. Біз әр сабақтың алдында рапорт береміз және сабақтан тыс біз автомат жинаймыз, противогаз киеміз және саптық дайындық болады. Жас сарбаз оқушыларды патриоттыққа тәрбиелеп, жас өспірімдерді Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне деген құрметін, әскери борышын өтеп, жан-жақты дайындауға оң пікір қалыптастырады. Сол арқылы жастардың отанға деген сүйіспеншілігін арттырып, рухын көтеру болып табылады. Мектептегі жас сарбаз оқушыларды патриоттық тұрғыда әскери өмірге баулуда зор үлес қосып отыр. Елбасы тапсырмасы негізінде ашылған сынып оқушылары жан-жақты тәрбиеленуде. Онда жеткіншектер ұлттық тәрбие құндылықтарын бойларына сіңіріп өседі. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің қазақстандық әл-ауқатын өсу атты 2018 жылғы 15 қазанында Қазақстан халқын жолдауында бойскаут, сарбаз сияқты балалар, жасөспірімдер әскери патриоттық сыныптарын құру туралы айтқан болатын. Біздің мектебімізде 2019 жылы жасарбаз сыныптары ашылды. 5-11 сынып аралығында жасөспірімдер тәрбиеленеді. Биыл 2021 жылдан бастап 1-ші сыныпқа балалар қабылдадық. Жасарбаз міндеттерді бізді қазір балаларды патриоттыққа тәрбиелеу, отан сүйгіштікке, кішіпейілділікке, үлкендерді сыйлауға тәрбиелеу болады.
Армия қатарында болу үшін сымбатты формамен, саптық жүріспен қатар спорттық дайындықты, қару-жарақты меңгеруді талап етеді. Нөмірі 28-ші мектеп гимназиясындағы жұмыстарымызды тәмамдаған соң, түсірілім тобымен қаламыздағы өзге де әскери патриоттық қозғалыстың қызметтерін көзіміз шалды. Ардақты ағайын, өздеріңіз көріп отырғандай, Өрімтал бағдарламасы нөмір 15-ші орта мектепке арнайы ат басын бұрып, біз кейімізді ауыстырдық. Себебі бұл жерде де әскери патриоттық ұйым бар екен. Ендеше осы ұйымның ішкі құрылысымен жалпы автоматты бұзып шашуды үйрететін үйірме жетекшісі Құрманай ағай, сөз кезек өзіңізде. Жалпы автоматтың ішкі құрылысымен бұзып шашуды өзіңіз үйретсеңіз. Мен әскери спорттық жасарбас клубына жұмыс істеймін, бас жетекшісіміз. Бүгін сабақта біздің тақырып бұзып автомат сізге көрсетем. Бірінші автомат бая жатқанда, бірінші бастаймыз. Автомат бая ұстағанда ауада ұрамыз. Келесі дүкен снимать дейміз. Келесі жатып орнырамыз, тексереміз автомат. Келесі пенал шығарамыз. Сосын бастап шомпыл деген автомат көтеріп, жатып орны, кістворный коробканы, возвратный механизм шығарамыз. Затворная рама для шкалана. И последняя, бірінші, газовая камера. Ол жарса. Разбор. Бұзу техникасы. Бұзу техника. Енді қайта жинау техникасына. Жинау техника. Жинау техника басталат газовая камера. Автоматы былай көтермейді. Сондай положение. Ақында. Флажоқ жабамыз. Келесі. Затвор, затворный рама. Орнына қойғызамыз. Сол бұрымақында. Кинога көрсетеміз. Келесі пружин возвратный механизм. Екі қолын ұстап, орнына қойғызамыз. Келесі коробка ствольная. Сосын бастаймыз. Одновременно шомпыл орнына қоямыз. И сразу одновременно пенал орнына қоямыз. Келесі автомат. И сосын первоначальное положение қоямыз. Иә, расында да керемет. Ардақты ағайын, ендеше өздеріңіз көргендей, бұл Құрманай ағайдың автоматты бұзып шашу техникасы. Жалпы өздеріңіздің оқушыларыңыз да бұны біледі ғой. Иә, біледі. Жылдамдыққа да жасай алады деп айтыңыздар. Ендеше осы орайда көретін болсақ, Данияр есімді оқушы жылдамдыққа жасап көрсе. Жақсы, Данияр жасаймыз. Ол областной городской турнирде жеңімпазы. Баста. Дайын басылай. Спорттық жас сарбас аула клубының бүгінгі таңда қала бойынша 15 жерде жұмыс жасап жатыр. Солардың бірі нөмірі 15-ші орта мектептің аумағында. Ат айтып тұрғандай, әскери қозғалыста балаларға спорттық бағытты АК-74 автоматын бұзып шашу, газ тұтқышты қолдану мен дұрыс ату техникасын үйретеді. Біздің әскери спорттық жас сарбас клубына әртүрлі секция өткіземіз. Ату дайындығы, атыс дайындығы, саптық дайындығы. Сосын бізде спортивный секция направления бар, бізде бокс бар, кикбоксинг. Мен өзім боевой самбо өткізем, қорғау пышақтан, таяқтан, мылтықтан балаларды өткіземіз. Біздің клубта 168 адам секция келіп тұрады. Қызық секция өткіземіз. Олар жарысқа біздің дайындап қатысады. Біздің достижение бір 30 бала. Артур Лесек жарысқа қатысады, республиканский, даже чемпионат Азияда, әлем чемпионатына өткізді. Біздің екінші орын бір қыз болды. Мансур Халиф жігіттеріміз постоянно Қазақстан республикасына қатысып бірінші екінші орын алып тұрады. Спорттық жас сарбас клубының мақсаты оқушылардың мектептен тыс өмірін тиімді пайдаланып,
Қазақстан армиясына бала кезден қызығушылығын арттырып, жалпы баланы жан-жақты дамытып, бейімін жетілдіру болып табылады. Өйткені өз ортасында жүрген баланың жауапкершілігі артады. Бұлақ көрсең көзін аш демекші, бала бойында жасырынып, ашылмай жатқан түрлі өнердің ұшқынын жарқырата түсу, сол бір бұлақтан үлкен сарқырама жасау. Спорттық жас сарбаз аула клубында балалар мен жасөспірімдерді жан-жақты бәсекелестікке қабілетті етіп, спорттық және әскери шараларға тарту арқылы белсенділігін арттыру жұмыс қолға алынған. Мен осы әскери клубына қатысып жүргеніме 2 жылдай болып қалды. Мен осы 2 жылда неше түрлі жарыстарға барып, бірінші, екінші орын алдым. Мен бұл сабақта біз боксты және қаруды, құруды, атуды, бұзуды үйренеміз. Мен болашақта әскер қатарына қосылып, отанымды қорғағым келеді. Құрметті біздің кішкентай көрермен, бүгінгі шығарылымнан Қазақстанның армиясы жайында білетін боламыз. Қазақстан армиясының құрылғанына биыл 30 жыл толды. Бір армияның тарихы үшін өте қысқа уақыт. Ал тәуелсіз елдің қарулы күштері тұрғынынан алсақ, 30 жылдың салмағы бір ғасырға татиды деуге болады. Саяси әскерге басшылық құрамына қалыптастыру, ұлттық кадрлерді дайындау, олардың бірі кәсіби деңгейін шыңдау шараларын өздігінен бола қалмайды. Елдің қорғаныс қабілеті дейін ұғым осындай шаралар кешенді толық жүргізілгенде ғана қалыптасады. Осыдан 30 жыл бұрын, яғни 1992 жылы 7 мамырда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан Республикасының қарулы күштерін құру туралы жарлығына сай дербес әскеріміз құрылды. Содан бері де міне ширек ғасыр уақыт өте шықты. Тарихтан мәлім, 90-шы жылдардың аяғында қазіргі ТМД елдеріне тарихи оқиғалар орын алды. Бұрынғы мызғымас кеңес одағы ыдырап, құрамындағы елдер азат болып жатты. Солардың бірі Қазақстан 1990 жылы 25 қазанда ел егемендігі туралы декларацияны халыққа жариялады. Сол кезінде кеңес армиясының әскери әлеуетін сақтап қалу мәселесі ортаға қойылды. Бұрынғы КСРО республикаларының басшылары бас қосып, тәуелсіз республикалар одағының біріккен қарулы күштерін құру туралы шешім қабылданды. Десек те, кейін 1991 жылы Беловеждегі Ресей, Украина, Белоруссия басшылары кездесуінің нәтижесі бұрынғы кеңес одағының республикаларының және оның біртұтас қарулы күштерінің бөлінуін жылдамдатты. Осы тұста қалыптасқан жағдайды және елдегі әскери қауіпсіздігін қамтамасыз етудің маңыздылығын ескерген елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тарихи шешімге келді. Сөйтіп Қазақ КСР-нің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев республиканың тәуелсіздігін, аймақтық тұтастығын, қорғаныс және басқа да өмірлік маңызды мүдделерін қамтамасыз ету мақсатымен 1991 жылдың 25 қазанда Қазақ КСР-нің мемлекеттік қорғаныс комитетін құру туралы жарлығын жариялады. Қазір белгіленген жауынгерлік даярлықтың бағыттары бойынша құрлық әскерлеріне заманауи соғыс пен қарулы шиеленістердің сипаттарына сәйкес әскери бөлімдер мен құрамдардың жауынгерлік және жұмылдыру әзірділігін арттыру бойынша жұмыс өз жалғасын табуда. Әуе қорғаныс күштеріне жауынгерлік әзірліктің жоғарғы деңгейін ұстап тұруға, кәсіпқойлықты арттыруға, күндіз және түнде қарапайым және күрделі метео жағдайларда пилоттаждау техникасының ұшу құрамын жетілдіруге назар аударылған. Жоғарғыда атап өткендей, аула клубы тек қана әскери бағытты ұстанып қоймай, спортты бірге қатар алып жүруде. Себебі әскери адам шымыр болуы қажет. Бағдарлама кейіпкерлерінің бірі Халиф түрлі жарыстарға қатысып, жаста болса бірталай жүлделерді қанжығасына байлап үлгерген. Мен спорт жас сарбаз клубына 2010 жылы келдім. Бұл клубта 3 жыл дайындалам. Мен көптеген республикандық жарыстарға қатыстым. Жүлделі орындарға ие болдым. Соның бірі кикбокстен Қазақстан чемпионатының жүлдегері болдым, және айырбадан чемпион Қазақстаны болдым. Жастарға әскери патриоттық тәрбие беру тәуелсіз Қазақстанның дамуы мен гүлденуіне белсене атсалысатын. Еліміздің болашағы нағыз патриот азаматтың жеке тұлғасының қалыптасуында маңызды рөл атқарады. Байқағандарыңыздай, қарулы күштердің қатарынан табылам дейтіндер тек қана ер азаматтар емес. Әскери патриоттық ұйым армияға деген құштарлығы бар қыздарды да қатарына қабылдайды. Солардың бірі Камила Кенжебек. Жастайынан спортқа, әскери бағытқа қызығушылығы мол. Спорттық жас сарбаз клубына 2019 жылы келдім. Бұл жерде армейский рукопашный бойдан көптеген жарыстарға қатыстым. Оның ішінде мен көптеген жүлделі орындар алдым. Ең соңғы менің жүлдем ол осы жүлдем
мен Мәскеу қаласына барып, жаңағы екінші орынды иеленіп келдім. Қазақ халқы намысты қолдан жібермеген ержүрек батыр халық. Батыр халықтың ұрпағы екенімізге мақтана отырып, ата-бабаларымыздан келе жатқан ұлттық дәстүрімізді жалғастыру. Отан үшін жан пида деген аталы сөзді ұлықтау қажет. Үйірме жетекшісі Қойман Оспанов оқушыларға әскери-патриоттық тәрбие беру біздің басты мақсатымыз дейді. Детский дворовый клуб «Спорттық жас сарбаз». «Спорттық жас сарбаз» клубы номер 15-ші орта мектептің аумағында құрылған. Аталмыш клуб 2016 жылы жұмысын бастады. Алғашында бұл ұйым «Жауынгер» деп аталды. 2019 жылдан бері атауы «Спорттық жас сарбаз» деп өзгертілді. Аула клубында біз әскери және спорттық сабақтар өткіземіз. Бокс және кикбоксинг спорт түрлерін оқушыларды дайындаймыз. Сондай-ақ біздің спортшылар көптеген жарыстарға қатысады. Солардың бірі Мәскеу қаласындағы әлем чемпионатында біздің шәкіртіміз Камила Кенжебек 2-ші орынды иеленді. Ардақ тағайын, бүгінгі шығарымда біз қазіргі жастардың патриоттық рухы жоғарғы деңгейде екенін білдік. Өрімтал бағдарламасының келесі шығарымда жүздескенше аман сау болыңыздар.